Құрметті студенттер, сәлеметсіздер ме? Менеджмент негіздері пәнінен бүгінгі тақырыбымыз бизнес-жоспар, кәсіпкерлік идеясын іске асыру негізі ретінде. Сабағымыздың мақсатына келетін болсақ, бизнес-жоспардың экономикалық негізделген аналитикалық құжат екендігі туралы, бизнес-жоспардың мазмұны, құрылымы жайлы, бақылау түрлері жайлы білім беру. Жастарды кәсіпкерлік әрекетке қызығушылығын ояту, ұйымшылдыққа, бірлесіп жұмыс жасауға үйрету, өз ісіне өзі жоспар жасауға, өз ісін бақылауға, өзіне өзі есеп беруге дағдыландыру. Жоспарына келетін болсақ, біріншіден бизнес-жоспардың мақсатына тоқталамыз және кәсіпкерге жүктелетін міндеттерді атаймыз. Екінші сұрақ бойынша бизнес-жоспардың мазмұны мен құрылымына тоқтала отырып, бизнес-жоспардың бөлімдерін атап өтеміз. Үшінші сұрағымыз бизнес-жоспарды бақылау элементтері. Бизнес-жоспар бұл нақтыланған істің нақты іске асатындығын көрсететін экономикалық негізделген аналитикалық құжат. Қандай да бір жобаны жүзеге асыру үшін негізгі қадамдарды қамтудан тұратын кәсіпорынның даму жоспары деп те атауға болады. Ол кәсіпкердің өзін, оның бизнесін көрсететін жарнамалау құралы ретінде көрінуі тиіс. Бизнес-жоспар сауатты, түсінікті және пайдалануға қолайлы болуы керек. Тәжірибеде қолданылып жүрген бизнес-жоспардың түрлерін атап өтетін болсақ, ұйымның бизнес-жоспары, ойға алған идеяңды іске асыру бизнес-жоспары, несие алуға арналған бизнес-жоспар, қаражат жетпеген жағдайда банкті несие алуға арналған құжат, инвестициялық жобаның бизнес-жоспары, инвестор қаржы салуға жобаның тиімді екендігін көрсететін құжат, грантқа арналған бизнес-жоспары, гранттық конкурсқа қатысуға мүмкіндік беретін жоспар. Ал аймақты дамыту бизнес-жоспары әрбір аймақтың өзінің ерекшелігіне байланысты дамыту жоспары жасалынатын түрі. Бизнес-жоспар көптеген міндеттерді шешуге мүмкіндік береді. Кәсіпкер осы бизнес-жоспардың арқасында ұжым қызметінің нақты бағыттарын анықтайды, ұжымның мақсаттарын анықтайды, стратегиясын жасайды және соған жету тактикасын мазмұндайды. Әрбір стратегияны жүзеге асыруда жауапты тұлғаларды анықтайды. Өндірілетін өнім немесе көрсетілетін қызметтің көрсеткіштері анықталады, құрамы таңдалады және шығындар анықталады. Кадрдың сәйкестігі және қойылған мақсаттарға жету үшін еңбекке ынталандырылады. Фирманың материалдық және қаржылық жағдайы анықталады. Бизнес-жоспардың орындалуына кедергі келтіретін қиыншылықтарды болжайды. Бизнес-жоспардың құрамы мен құрылымы ұйымның мақсатына, ұйым мөлшеріне, қызмет түрінің өзгешелігіне байланысты анықталады. Бизнес-жоспар бизнестің негізгі идеясы мен мақсаты ашылып көрсетілетін келесі бөлімдерден тұрады. Фирманың мақсаты мен міндеті, бизнес-жоспар көрсеткіштері мен негізгі параметрлері, жоспарланған резюме, тұтынушыларға ұсынылатын қызметтер, тауарлар, өнімдер сипаттамасы, сұраныс, сату көлемі, өтімі, ұйымдастырушылық жоспар, өндірістік, маркетингтік, қаржылық жоспар, фирма қызметінің тәуекелділігін бағалау, келісімшарт тиімділігі және қосымшалар. Бөлімдер мазмұнына тоқталатын болсақ, жобаның титулдық парағында кәсіпорынның атауы мен мекен жайы, кәсіпорынның басшысының аты жөні мен телефон нөмірі, құрылтайшылардың заңды мекен жайлары, жобаның атауы мен мәні, жобаның толық құны, қаржының болжамды көздері, коммерциялық құпияны сақтау туралы өтініш көрсетіледі. Кіріспе бөлімінде жоба түйіндемесі, бұл жобаның жарнамасы іспеттес, сондықтан да бұл бөлімде жобаның тиімділігінің барлық дәлелдері болу қажет. Бөлімнің мақсаты жобаның мәнін, мақсаттарын, қанша қаражат салынуы керектігін болжанған нәтижесін көрсетеді. Нарық пен сала жағдайына талдау бөлімінде жоба ұсынатын тауарға нақты қажеттілікті ашып негіздеп көрсетіледі. Ұсынылатын тауардың соңғы бірнеше жылдарда сатылым серпіні, нарықта пайда болуы, ұқсас және бәсекелес өнімдерге сұранысты қарастыру. Бәсекелестердің күшті және әлсіз жақтарына талдау жасау. Нарықта тауарды жылжыту кезінде кездесетін кедергілер, оларды жеңу жолдарын анықтау. Төртінші бөлім бұл жобаның мәні. Бұл бөлімде ұсынатын тауардың жан-жақты сипаттамасы беріледі. Пайдаланылатын патенттер туралы ақпараттар көрсетіліп, тауар мен тауар белгілері сипатталады. Осы тауарды шығарудағы тәжірибенің бар жоқ ендігі көрсетіледі.
тауардың бәсекелестерден айырмашылығы неде? Бұл тауар бірегей жаңа ерекшеліктер бар ма? Әлде жоқ болған жағдайда тұтынушыларды немен қызықтыра алады? Және қандай шарттар экспортталады? Бағасы, маркетинг, сату желісін құру және тағы басқа. Маркетингтік жоспар бөліміне келетін болсақ, бәсекелестік күрестің қолайлы әдісін таңдауды, өнімді жарыққа жылжытудың тәсілі қамтамасыз етіледі. Шығарылған өнімнің сұраныс сипаты, бір қалыпта шығарыла ма, әлде маусымдық па? Бәсекелестердің қандай әрекеттерінен сақтану керек? Өнім бағасы негізделеді, өнімді өткізуді ұйымдастыру, өнімді тарату каналдары, өткізу келісім шарттарының бар жоғы кендігі анықталады. Және жарнамалау бағдарламасы, өнімді өндірер алдында, өндіріс басталғанда және өткізу кезеңдерінде жарнамалау бағдарламалары жасалынады. Өндірістік жоспар бөлімі. Бұл бөлім тек қана өндірістік қызметпен айналысатын кәсіпкерлерге ғана тән. Оның басты мақсаты – әлеуетті әріптестер мен инвесторларға қажетті мерзімде талапқа сай тауар мөлшерін шығаруға жағдайы бар екендігіне көз жеткізу. Бұл бөлімде қолданылатын техника мен технология, өндірістік база, шикізаттар материалдар, өнімді өндіруді қамтамасыз ету, шығындарды болжау, еңбек ресурстары, тұрақты және айнымалы өндірістік шығындар, экологиялық қауіпсіздіктің сақталуы жайлы айтылады. Инвестициялық климат пен тәуекелдер бөлімінде қауіп-қатердің болуы хақ. Бұл қауіп-қатер қайдан келеді? Бәсекелестерден, маркетинг аймағында кемшіліктерден, мамандарды іріктеуден туындайтындығы анық. Олай болса, кәсіпкерлер үшін осындай қиындықтарды алдын ала көре біліп, сол проблемаларды болдырмауға және бола қалған күнде сол проблемаларды шешуге дайын болуы. Ұйымдастырушылық жоспар бөлімінде. Бұл бөлімде құрылған кәсіпорынның меншік формасы анықталады. Кәсіпорын немесе жауапкершілігі шектеулі серіктестік, немесе акционерлік қоғам. Бұл бөлімде жұмыс күшіне жалпы қажеттілік, ұйымдастыру, іріктеу, арнайы дайындау, еңбек жағдайы мен ақы төлеу, материалдық және моральдық ынталандыру жөнінде мәліметтер қарастырылады. Бас мамандарға жасы, білімі, біліктілігі, тәжірибесі туралы сипаттама беріледі. Қаржылық жоспар бөлім бұл ең соңғы бөлім деп айтуға болады. Мақсаты ұсынылып отырған жобаның тиімділігін анықтау. Негізгі көрсеткіштері сату көлемі, капитал айналымы, өзіндік құн. Қаржылық жоспар табыстар мен шығындар жоспарынан, ақшалай түсімдер мен төлемдер жоспарынан тұрады. Өнімді өткізу, еңбекақыны төлеу, бизнестің өсуі мен дамуына қосымша шығындар сияқты барлық табыстар мен шығындарды есептейді. 10-шы бөлім бұл қосымшалар бөлімі. Олардың міндетіне бизнес жоспарды сендіретіндей ақпаратпен толықтыру жатады. Бұл құжаттарға келісімшарттардың, лицензияның және тағы басқа да көшірмелер, жеткізушілер мен бәсекелестердің бағалыған анықтамалары, статистикалық материалдар болуы мүмкін. Бизнес жоспарды бақылау. Бақылау жүйесінің элементтері: қорларды бақылау, өндірісті бақылау, сапаны бақылау, сатуды бақылау, шығындарды бақылау сияқты элементтерінен тұрады. Қорытындылай келе, бизнес жоспар ойға алған жобаны іске асыру немесе жұмыс жасап отырған кәсіпорынды дамыту үшін іс-әрекет стратегиясы мен тактикасын жасауға, қаржылық нәтижелерін анықтауға мүмкіндік береді. Бизнес жоспар гранттық мүмкіндіктерді жеңіп алуға, банктік несие мен шетел инвестицияларын алуда маңызды рөл атқарады. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Пайдаланған әдебиеттер мен үй тапсырмасын оқытушының дәріс материалдарынан ала аласыздар. Қош сау болыңыздар.